Ағаларыңыздар, ағайындар, бүгінгі жұма күнгі 28-ші 42 күнгі сұхбатымызды бастайық. Жұмаларыңыз қабыл болсын, Алла тағала жұманың берекетін берсін. Қазіргі таңда енді бұл сұхбатымыз тек қана осы ата жолының ішінде ізденіп жүрген ата жолының жазбаларын оқып, ата жолымен да осы жалпы тәжірибеден өтіп жатқан, қамшыдан өтіп жатқан, өзін өзі ізденіп жатқандарға арналады да. Жалпы мына халыққа әлі бұл түсініксіз, өйткені ол бұның бәрі түсініксіз болатын себебі адамдар өзі ішкі дүниесі қаншалықты дәрежеде болса, қараңғылықта болса, иә сол қараңғылықты менің қарайтып өмірді, яғни түнде өмір сүріп жатқан сияқты болады да. Ал енді ішкі дүниесі жарық болған сайын өмірдің қараңғылықтарын аңғару, сонымен бірге адамзаттың жақсылығын аңғару да соған байланысты болады. Осындай жағдайда қазір мінекей бір кезеңге келіп тірелдік ата жолында. Осы уақытқа дейін қаншама енді бәрі бірдей бір жаман деп болмайды, халыққа үлкен бір қозғалыс салды. Қаншама әйтеуір отбасылар, қаншама әйелдеріміз, еркектеріміз өзін тануға мүмкіндік болды. Бірақ енді біз соны әрі қарай жетілдіріп, соны әрі қарай меңгеріп, халыққа да сондай құрметті бөлісуге жете алдық па мінекей? Міне осы жағында келіп тірелдік. Қазір тірелдік, осындай сауалдар туылып жатыр. Туындап жатыр осындай сауалдар, бірақ оған жауап беретін, оған мәнді түсіндіретін де біздің арамыздан қасиеттілер ашығып жатыр. Аз болып тұр. Себебі неге? Бұл жағдайда қазіргі біздің қазақтың қазіргі деңгейі, мүмкін мына білімді қауымдықтар болсын, ақын жазушылар болсын, ел басшыларымыз болсын, біздің қазақтың жанға жете саналық дәреже жоқ. Жете саналық дәреже жоқ болса, жетесі жоқ, санасы жоқ, жетесі жетілмегендер қазір ел басқарып отыр, халық ақыл айтып отыр, шығармашылықпен айналып отыр, күйініп, барлық жағында осындай жетелік дәрежесі жетілмеген жүргеннен кейін біздің қазақтың дәстүрі, қазақ тілінің құндылығы, қазақ тілінің жалпы рухани байлығы деген мүлде ол көрінбейді. Төмен дәрежеде біз өзімізді қазір өзімізден әлемнен төмен тұрған елдермен, мейлі олар қандай білімді болсын, мейлі олар қандай өркениетті болсын, басқа жағынан мейлі өнерлі болсын, біз бірақ рухани тұрғыда әлемде ең биік сатыға көрінгеніміз арабтардан әлдеқайда жоғарыға шыққан. Бірақ сол құндылығымызды біз түсіну үшін не істеу керек? Сол бұрынғы аталарымыз өткен жолменен жүру керек. Бірақ ол жолмен жүрген қандай болып, жеке жеке кезінде аталарымыз тарихатты меңгерді, мағрифатты меңгерді, ақиқатқа сөйтіп сол қаншама құндылықтар қалды. Осылардың барлық аталарын меңгерген, Алла тағалан алған рухани құндылықтардың бәрі бізге қазір ата салт дәстүр аманат болып, Абай атамыз, Шәкәрім атамыз, мәшһүр жүсіп атамыз ар жағында яссауимыздан бері атырған қаншама әулиелер осыны қалыптастыра береді. Яғни бізге қазір жеке жеке өзінше бір тарихатшы болып, немесе соғы болып, я болмаса басқа бір жағдайменен бізге жаңағы құдай тану дегеннің тіптен түкке де қарсы жоқ. Бізге құдай тану осы кәдімгі біздің мына қойшыдан бастап бүгін мына елбасымызға дейін біздің ата бабаларымыз жүрген ата дәстүрмен қарапайым түрде меңгеруге болады дегенді қазір біздің оның ақылымыз жетпей жатыр. Оның бәрі сол діннен пайда болатын. Біз дініміз деген жанымыз, амандығымыз, бүкіл өміріміздің бәрі қамтиды. Яғни жер бесіктен тал бесіктен жер бесікке дейінгі адамның бар өміріміздің бәрі осы дінменізбенен өзіміздің қалыптастырған мінекей Алла тағаланың берген дінін меңгеру арқылы біз дінімізді жетілдіреміз. Біз осындай әлемдік жүйеге қосыламыз, әлемдік табиғатпенен, жаратылыспен үндестікте өмір сүреміз. Иә, сондай өмір сүруге қалыппыз. Бірақ осының бәрін қазір біз жетелік саналық тұрғыда ғана түсіне болады. Сондықтан біздің елбасымыздан бастап дін басшыларымыз бәрі ондай дәрежесі жоқ. Дін деген тек мына намаз оқу, ол деген ислам, бұл арабтан деген салт деген бар қабылданып, жалпы айтқанда қазақтың қазір жанын өлтірумен айналысып жатырмыз. Осындай жағдайда қазір ата жолы, осындай айтқан ата жолымен басталып, біздің рухани жетілудің деңгейін меңгеруіміз керек еді, үлгісін қалыптастыру керек еді.
бірақ оны біз санаулы ғана мінекей қазір салыстырып көруге болады. Мінекей егер де қазір біздің осы істеп жатқанымыз, көрсетіп жатқанымыз, халық тазартып жатқанымыздың бәрі дін емес деп кім айтады мінекей? Ал айтып көріңіздер, қазір енді осы жазылып жатқан шығармашылықтар, бүкіл жанның ғылымы, адамды қалай адамдықты қалыптастыру, оны дін емес деп кім айтады мінекей? Сол сияқты біздің қазір мінекей тұрмыстағы өзіміздің қатынасымыз бір бірімізге тіптен төсек қатынасына дейін осының бәрін Құдайдың берген несіменен, хабарменен, Құдайдың берген көрсеткен арамыз үйреткен білімменен біз соны меңгеріп жатырмыз. Өмірге таза ұрпақ келтірудің жолын іздестіріп соны қалыптастырып жатырмыз. Ал бұны кім айтады дін емес деп мінекей? Ал енді айтып көріңіз, бұл дін емес деп. Бұл енді осы қазақтың енді біздің ішіміздегі осы мен жанымыз, құдайлық болмысымыз, сол құдайлық болмысымызды біз көбейту арқылы, соны жарық жұлдызға шығару арқылы, біздің бүкіл өмірде тіршіліктің адамдықты қалыптастыру арқылы біз көктегі жұлдыздарға қосыла дегенбіз. Яғни біз болып, біз дегеніміз бір тұтас, мінекей мынау бірлер, яғни әр өзінің бір мостыққан саусақтан таңбасыменен, сол қасиетімен, ерекшелігімен, сол жарық болып жану қосылардың бәрі, бүкіл жәннат таптардың бәрі сол бір тұтас сол құдайлық болмыс болып табылады. Мінекей құдайдың өзі деген мінекей сол. Әр адам өзінің сол құдайлық болмысын, сол құдайлық негізге қосылып алғы, біз сол осындай құдайлық болмысқа айналамыз. Оны біз дейді, яғни біз сендерді жараттық, біз сендерді. Бірақ осылардың бәрін түсіндіру үшін, осылардың мұнай дін масхафтан, мейлі мына мешіттерін айту үшін не жетпейді бізге? Жетпейтін ол біздің елбасымыз Нұрсұлтаннан бастап жете мен сана жетпейтін екен. Осы жете сананың кемістігінен біз қазір осындай жағдайға келдік. 27 жылдың ішінде қайта кеңес үкіметінде біздің әйелдеріміздің етегін жауып, мектептерде оқытып мұғалімдерін орамал тартатын, орамал тартқан ондай қудаланып болмайтындығын, осының бәрін қазір бәрін жоғалтып алып, біз келінше надандыққа қарай төмен түстік. Мінекей масхаб не үйретті? Ештемені үйреткен жоқ. Өзінің имамдарының қарап отырсаң, әйелдерінің жұбайларының қыздарының бәрі өзі шалбармен жүреді, жалаңбас жүреді, мешіттерге келіп, мінекей мешіттің сондай дәрежесі төмен деген сол біздің бес уақыт намазымыздың құны қалмады, оған жалаңаяқ келіп намаз оқитын болды жас балада. Енді оған әйелдер келіп сол жерге етегіңді жабатын маған деген мына жерге қалып қоймады деп отырады. Мінекей мешіттерге қазір бізге тыйым салып, бұл ненің белгісі? Бұл мінекей біздің дінімізді қайта дін арқылы біз жоғалтып жатқанымыз. Осында енді ата жолының осындай жағдайда үлгі көрсететін аққу сұңқарлар еді. Бірақ осы аққу сұңқарларымыз біздің үлгі көрсететін мінекей ешқандай білім болмады ол кездерде. Білім енді кейіннен басталды, керінше сол білімге қарсы шықты. Себебі ата жолынан келгендердің көпшілік басым көшеден келді, базардан келді. Барлық біреуінде баланы қыспағы, біреуін әртүрлі сондай жағдайлармен келді. Ғылым мен Алла тағаланың ғылым мен кереметіне қорытын жалғанды, яғни ағылдан нұрменен қуатталды. Сол нұр арқылы мағрифаттық тұрлыпна хабарларды халыққа тарап жеткізді. Бірақ соны бірте-бірте оның мына тазалықты, тақуалықты, әрғай шариғатты, тарихатты меңгерудің орнына біз сол алдымен қалдық та енді қазір аңсап жүр. Біз енді дейді сол уақыттағы ауылдағындай біз боламыз. Ауылдың баласы 27-29 жылында қайттан жүруге шай деген сондай болады. Осының бәрі бір жалған. Оның бәрі мына өмірдің жаңағы жас баланы сол алдында енді анау жас бала Иса пайғамбарымыз мысалы екі жас кезінде сөйледі туа салып. Енді сол барып ол сол алдымен ол енді пайғамбар болып кеткен жоқ қой. Оның білім алды, өсті, оны тоқтады 33 жастан бастап Иса пайғамбарымыз халыққа уағыз айтып жатты. Бірақ соның өзінде айтты, мен әлі пайғамбар емеспін деді. Мінекей сөйте сөйте өз ақталудан өтті. Зікірия пайғамбар Зікірияның ұрпағының Яхия пайғамбардың алдынан сосын барып Алладан рұқсат түсті. Сөйтіп барып ол пайғамбарлықтың өзін елшілікпен қоса әрі қарай жалғастырды. Мінекей ата жолында да осындай қазір ауылдаға түскен нәрсе ол Алланың ғылымымен кереметі қоса келді. Біз енді ол деген бір керемет болып қалды, ондай қайталануы мүмкін емес. Ол тек қана Құдайдың ісі еді.
ең сол Құдайдың ауылға келген ісін біз енді тарқатып, оны меңгеріп, біз соны адамдықтарын меңгеруге қалыптастыруымыз керек еді, бірақ оны біз керінше жоғалтып алыватырмыз, яғни жоғалтуға қарсылық жасаватырмыз. Осындай жайды қазір мінекей Құранның үні, үніне жалған ұлды осы екі жыл, осы екі жарым жылдан бері осы Астанада өзіміздің тобымызда қарама қаршықты болдығанмен ол Құранның үні біздің топта болды, Құранның үнімен бата шығарып дерек алудың бәрі болды, осыларды біз, бірақ тағы да не болды? Мынақи білгішік деген нәрсе болды. Мінекей адам атамыз бен Хауа анамыз жәннатта өмір сүрген кезде Хауа анамызға аян берілді, яғни түс көрсетілді, ол түсті, ол аян деп ұқты. Мінекей ол енді мынау Алла тағала көрсетті, анау деген ағаштың дәнін жесек біз мәңгілік өмір сүреміз деп, ол мәңгілік емес, керісінше сол жеу арқылы нәпсінің жағдайы өсті. Мінекей сол сияқты сол сырасынақ әйелдерге білгіштік қазір осы жалғасып бәрі, міне қасиетті әйелдеріміз осы қасиетті меңгермесең қасірет дейді, осы қасиетті қасіретке қазақ халқын айналдырып алдық. Мінекей ол қандай жағдайда қазіргі әйелдеріміз бәрі өзінше мен түс көріп атын дейді, түстің бәрін аян деп ойлайды, осын терістелеп біреуін дұрыс көрсетеп біреуін мысалы қалқып бұрмалап жатыр, өздері тағы адасып жатыр. Содан кейін біздің еркектердің рухани дәрежесі өте төмендеп кетті, оның бәрі неден болсын, міне бәрі әйелдерімізге тірелді. Көтін ашып жүреді, шалбарменен жүреді, түбір сызықтарын көріп іштеріне сасық істерімен қолынан аяғынан мүш бүктіп тұрды, жала жауып жатқан еркек ешқашанда мен қандай ғұлама болып тегенсе ол өз рухани оянып ол өзімен сол жетіліп кете алмайды. Мінекей мысалы елбасымыз Назарбаевтың өзі осындай тамақ болсын әйелдерден сондай жалғанғаннан кейін, жалаңбас жүргеннен кейін жасы қазір 80-ге жақындаса да әлі жетеліп тоңды, өзінің тегіне берген жалғана алмай жатыр. Сол сияқты отырған мына жазушыларымыз, осылардың бәріне болды бас терістері жабысып қобастанып жатыр. Мінекей оның бәрі не? Оның бәрі айналып келгенде осы өзіне дегі алт сезім, дәм сезім мүшелерін жоғалтып алуынан пайда болады, асқазан арындауынан. Осыдан мінекей жеті ешқашанда ар ұятсыз жетілмеген әйелдердің қолынан тамақ ішкеннен сол қоғамда өмір сүргеннен кейін онан шектеле алмасаң ол ешқашанда жете сана қалыптаспай, жете ашылмай санаға жол жабық. Мінекей осындай жағдайда қазір мінекей біз аз ғана аққуларменен арасын сұңқарымыз бар еді, солардың Құранына жалғандық үлгісін көрсеттік, бірақ қазір оны тағы жоғалтып алып жатырмыз. Кеше ғана жақында осы шілде айының басында Қызылордаға жинап 16 таяқ Россиядан да келді, бірақ көрсеттік, үйреттік. Солардың енді біреулері енді үшінші кезең өтті, бірақ солардың бәрі қайтадан үн түнсіз жоғалып кетті. Бұл неден пайда болды? Оның бәрі қазір ата жолындағы аққулар кезінде сол қасиет мінген сұңқарлар кезінде қалай болса солай жүрді, көлеңкелерін солай өсірді. Содан кейін сол қылықтар мінекей абай атамыздай айтқандай 3-4 жылғы әдетін өмірге жендетін дейді. Сол мына үшінші қамшыдан өткеннен кейін өздеріне терілеріне қайттан бейнеленеді. Сол сынақтан өте алмай қалды. Екінші жағынан көбісінде білім іздену аз, өмірмеден күресу деген жоқ. Сол бұрынғыдай кәдімгі бәрі оп оңай бола салса дейді. Осындай жағдайменен қазір тағы да тоқтап қалды. Ақырында келеді, Құраннан сұрататын, дерек алатын екі ақ аққу қалды. Әрине қазір құнбылай жалған тұрған аққулар көп, бар, төртеуі бар. Менің бір есебімде тұрған, бірақ бесеуі бар, бірақ олардың ішіндегі мінекей мынау еркек ұрық. Егер де еркектің әрбір айтқан сол рухани дәрежеде соған басшылық жасап жүрген еркектің айтқан мүлтіксіз орындап есеп беріп отырмаса, оның жасыратын бір нәрсесі болса, ол әйел міндетті түрде өзінің қорғанынан ажырайды. Мінекей ол шариғатта да бар, ол заңдылық. Еркексіз әйел ешқашанда ол өзінің десін қасиетін сақтай алмай теріске жалғанып кетеді. Осындай теріске жалғанып кеткендер көп. Оларды тәрбиелеуге мүмкін көнбейді, өйткені өзіне ақыл айтып шыға береді, мен атама айтып тұрмын, мен былай неғып тұрмын деп, я болмаса ол өлгенін жасырады, біреу атын жасырады, біреу басқасын жасырады, я болмаса келеді мынау өздері түсінбейді, ата жол дегеніне қайықтан қаңып кеткен, яғни айтқанда әруақтардың үніне ашық қарсы шығады. Осындай жағдайда қазір көбісі жалғана алмай жатыр,
менің енді қазір пайымдауымша ата жолында кезінде осындай меңгеріп осындай қасиеттіні, бірақ кейіннен осындай қасиет теріс ақпараттарға жалғанып кетіп ауыздан тілінен шықты, жамандады, бүкіл нелері өсектер тұрады, ендер енді олардың қайттан аяғынан тұрып кетуі өте қиын тұрады, бірақ ол ұзақ уақытқа созылады. Сондықтан бұл жерде қазір енді санаулы ғана араларынан өзін мінезі дұрыс бір қалыпты сақтағандар, өзін осындай арамнан әйтеуір шеттегендер болмаса, ол осындай жағдайға келіп тірелді. Бұған енді себеп болып жатқан біздің мына ел билігіміз, біздің дінші қауымымыз, ғалымдарымыз айналып кеткенде осы мына Абай Шәкәрімнің өзін дұрыстап, өзін түсіне алмай жүріп, өздерінің жетесін толтыра алмай жүріп, елді рухани жаңғыртпақ болып жатқандар, елді осындай бір құнда түземек болып жатқандар, отырып алып ақыл айтып жатқандар осылардың бәрі, яғни бақытсыздар. Сондықтан бұл жерде қазір біздің енді айтатын әңгімелеріміз көп. Мына еркектерді дайындау, еркектерді мына қамшыдан өткізуге, қамшытатуға дайындау ең басты, ең негізгі осы біздің амал болу керек. Бұл амалдар біз жасамайынша, еркектерді дайындамайынша біз ешқашан да оны енді ата жолын қайттан биікке көтереміз деген оның өзі жалған болып шығады. Осындай жағдайда ізденіп жатқандар бар. Бірақ олар ізденгенмен әйелдердің көбісі мынау бұрынғы солай қалай болса солай жүріп қалғандар, олар көнбей жатыр мінекей. Ол көнбейтін себебі қоғамның өзінде қазір бізде осы әйелдердің тақуалығын, әйелдердің адамдылығының, мына әйелдердің қасиетінің үлгісі өте аз. Барын біз көрсеткенмен де олар әлі толық аяқтап бекінмеген, Құранның жетіміне толық жалғанбаған. Біздің қасымызда аққулардың өзі әлі төртінен аса алмай жатыр. Егер де Құранның үніне жалғанбаса, онда міндетті түрде терісін тұрады. Міне қандай қасиетті әйел болсын, еркек болсын, Құранның үніне жалғанбаса, онда жетіміне жалмаса, онда жеті түрлі қарсылық үн тұрады, яғни жаңғы тоққалықтан хабар алып тұрады. Осындай жағдайда енді қазір біздің енді төртінші үнге жалғанғандар болса, оның ар жағында үшін тағы қарсылық бар мінекей. Ол неден пайда болады? Осы қарсылық мына перілік деген қазіргі мынау заманға сай өмір сүреміз деген бұрынғы мына ата бабамыз атаса дәстүрін біздің қырық деген тыйым деген осылардың бәрін біз жоғалтып алғаннан пайда болады. Сонымен енді қазіргі қандай жағдайда болсын мынау әйелдерімізге жандардың бәрі көбісі жас, мысалы 20 жастар, 22 жастағы қыздарға қарасаң олар 50 жас, 45 жас сияқты жандар қартайып кеткен. Олардың деген жандары енді қартайып кеткеннен кейін ол өзінің қызметін тоқтата бастайды. Яғни көп қазіргі білімді бізден жүрген әйелдерде тіптен бұрынғы кәдімгі өзі еркекпенен отбасын құруға деген антаның былай өмірге деген потенция, яғни жыныстық қуат жоғалса адамның енді өз жыныстық қалпындағы өмірге деген құштарлығы өзгереді. Қазіргі әйелдердің осындай несі жоғалып кеткен, әйелдік тұрғанда өздері әйел екенін сезбейді, бәрі өздерінше еркек сияқты болғысы келеді, бәрі өзі сол еркек сияқты ұқсаса шалбар кисе керемет шабыт ала бастайды, өмірдің қызығы осы екен деп ойлайды. Шашын қиып былай еркек ұқсай бастаса өзіне қуаттанғандай болады, өмірдің бір қызығын түсінгендей болады. Олар оның керінше өздерінің әйелдік жыныс қуатын солай жоғалтып алып, жанын қараңға түсіп тозақтық болғанын сезбейді. Сол сияқты еркектердің өзі қазір өзін еркек сияқты сезінетін еркектер азып кеткен. Неге? Бел қуаттарының бәрі таза емес, әйел төсек осындай арам мен былғаған әйелдерінен жала алады. Оған қарсы тұрып оны тазарту үшін міндетті түрде өзінің ата бала жеті ата аруағын жалғану керек. Ал енді жеті ата аруағын жалғану үшін біздің ет пен тіл әуелі бірінші тақуалық киім, иіскенді қалыптастыру керек. Иіс терінің өзінің сол өзінен шыққан иісті қайттан сіңіру сияқты өзінің қызметтерін қайттан орнына қалыптастыру керек. Ол үшін мінекей бізге жылы киіну керек, бас пен аяқты жылы ұстау керек, мәсі кию керек. Сөйтіп барып біраз уақыттан кейін барып мінекей сосын мынау енді оған қуат жетпейді, ет пен терінің арасындағы өзі құрттай бастайды. Ол кезде кейінгеннен кейін
адамды қысыну әртүрлі нәрселер пайда бола бастайды. Сол кезде барып мінекей қамшы арқылы ақ қуатпенен қосымша осы жәндіктерді өлтіру басталады. Осындай бірінші қамшыдан өткеннен кейін әр адамның өзінде мынау бой өрісінің айналуы басталады, яғни жеті өрістің бірінші айналымы басталады. Қиын өрістердің көзі ашылады. Сосын адам өзі сыртқы әсерлерден, сыртқы тұрған ойлардан, теріс ойлардан ажырай бастайтын екен. Бұндай жағдайда енді бірінші бұл жерде бірінші қамшыдан өткеннен кейін ақ біздің өзіміздің осы уақытқа өмір сүрген өзіміздің тілімізден шыққан сөздер, көлеңкелер қайта оралады. Яғни біз өз сөзіміз өзімізді жылан болып шығады, әртүрлі маса болып ызыңдап мазалайды. Осындай есту қабілеттерімізге біздің осындай әсер ете бастайды. Мінекей мұндай жағдайда тек қана құтқаратын не, мінекей қазір өзінің Құран, шариғат, ата дұрыс, ата жолына көбірек оқу керек, білім керек. Қазіргі таңда көп мінекей қасиет, сен қанша қасиетті бола бер, сен қанша мейлі сол қасиетіңе бір керемет бір нәрселер жалғана бер, оны біліммен бекімесе ол тұрақсыз болады. Яғни ауыспалы болады ол қасиет, кез келген уақытта жоғалып кетеді. Сондықтан оның білімі міндетті түрде ол не Құран ілімімен байланысты болу керек. Құран ілімімен жалғанмай, оның білімімен бекітпей қасиет жоғалып кетеді. Қазір осындай мінекей біздерде қазір мынау білімді меңгеретіндер, олар да мысалы қасиет көзі ашылмай жатыр. Білімге құштарлардың керісінше мына қасиетті тегінде қасиет барда қасиеттер бар да, бірақ олар білімге деген құштарлықтары жоқ. Мен осы қасиетпен керемет боламын деп отырғандар бар. Осындай жағдайда мінекей теңелдіретін не бар? Мына қамшы арқылы тазарудан өту және мына сөз өнерін меңгеру. Сөз өнерін меңгеру арқылы сыныптан басқаның бәрі шығады дейді. Белгілі бір топтан, яғни өзіне бір-біріне қуат қосу керек, яғни жетіспейтін толтыру керек, яғни айтқанда бір бірліксіз мына қасиеттерінен тазарудан өтетін ата жолындағылардың өзара тапқыр, өзара пікірлесіп, өзара бір-бірін сынап, бір-бірін қателерін түзеу арқылы бір-біріне қуат қосу керек. Сол қуат қосу арқылы ғана мінекей қалағандарды тегіле бастайды. Сол арқылы ғана адам түсі де өзгере бастайды. Бірақ қазір жағдайда көп осындай мінекей өзінің сол өрістеріндегі, сөздеріндегі айтқан теріс сөздері, тіліндегі ғайбат сөздер, өзінің сенген адамдарынан әртүрлі бір сырттан өсектер есту арқылы көбісі осыдан қорқып кетеді де, шектеліп қалады, өзін өзін жұрттан бөлек деп ұстайды. Содан кейін ол сөздер өзіне сіңуге уақыт береді. Мінекей көрдің бе, сіңірмеу үшін оны үнемі тоқтап іздену керек, үнемі сол сөздің өзіңдегі ішіңдегіні шығару керек, жұртты тыңдай білу керек, сол сияқты өзіңді сынап мінеуге жол беру керек. Онан кейінгі тағы ең бір басты мәселе, біздің қазіргі қанша жылдан бері мінекей бала кезден бері қанша жасаң солан бері жасаған өзің дұрыс жүрмеген көлеңкелерін айтқан сөздерін, өйткені біздің сөз өнері жүйесі қазақ халқында бірте-бірте құриып еді қазір болса мына өзіміз егемендік алғаннан кейін тіптен мүлде басқа арнаға бұрылып алды. Нұрлы жол, нұрлы жер, зайырлы, зияткер деген сияқты түрлі сөздер қосып, біз қазір кеңес үкіметінен де жаңа төменге түсіп кеттік. Мінекей қайта орыс тілдерін қайта ой сақталған, осындайға төмен түсіп кеттік, осы сөз жүйеміз бұзылған, осылардың бәрі келіп өзімізге кері әсер беріп жатыр. Мінекей сондықтан сөз өнерін меңгеру ең басты мынау назарда болу керек. Ең басты ол біздің мынау атқаратын құлшылығымыздың бірі болу керек. Яғни дұрыс сөйлей білу, әр сөзіміздің ойын табу, оның бұрыс-бұрысын анықтау, соған байланысты және мынау өзіміздің жинаған мынау күнәларымыз бар жасырын, бұлардан біз ақталып, бұларды біз енді қайттан оның бәрін амалынды тәубеге келіп, оған амал беріп, немесе оны садақаменен беріп тазарып біз үлгере алмаймыз. Мінекей қысқа ғана өмірімізде оған біз тазарып кетуге мүмкін емес. Сондықтан бұл жерде Құдайдың өзінің хикметі бар тағы да. Яғни
Яссауи бабамыз айтқан, кім сені жамандаса, сен көңілді бол деген. Мұхаммед пайғамбарымыз да оның кезінде ескертіп кеткен, біреу сені жамандайтын болса, сөз айтатын болса, сен соны алдымен қара деген өзіңе. Егер сенің сол бойыңнан табылатса, онда дүзе деген. Егер де ол болмайтын болса, онда оған қуан деген. Неге қуан деген сөз? Яғни қазіргі жағдайда мынау білімді қауым, осы мынау неге мазхабта жүріп өздеріне ізденіп жатқан, намаз оқып жатқан, Аллаға құлшылықтарымыз бенен болса жәннаттық боламыз деп жатқан, немесе мынау ел билеуші, осы қоғамды шаруашылықты жүргізіп жатқандардың бәрі олар көбісі ата жолында жоқ, олар өйткені оған мұқтаж емес. Олар әр уақытта қарсы сөз айта береді, оған ештеңе болмайды дейді, бірақ олардың кезіндегі ата бабаларының бұрынғы өмірінен жинаған рухани азықтары мінекей, соның сыйлығын алуға олар өмірге қайтадан нәсіл болып келгендер. Сонан кейін әрине болып өздерінің несіне қарама қарсы шығады. Сондықтан ал енді мынау қиналып қыспаққа түсіп жүргендердің бәрі бұл рухани азықтарын тауысқандар, сондықтан оларға дүниеден басқадан қыспақ болады, тағдырында жүктері көбейіп кеткендер. Сондықтан біздер не істеуіміз керек? Біздер қайта солардың бізге жамандағаны майдай жағу керек. Себебі біздің жүктерімізді алла тағала соларға ауыстырады. Қазір қазақта осындай қасиеттілер болып жатқан үлкен қателік, бәрі өздерінше тауып жатады, біреу жамандамасын деп жүректердің өзінше жақсы атты болып көрінсе, керінше біздің осындай ісімізбен, әрекетімізбен, адамдық әрекетімізбенен сол жындардың біздерді жамандағаны, біздердің соны даттағаны, солардың әртүрлі жағдайда біздерді осы сөккендері, ғайбаттағандар керек. Сол арқылы мына тағдырындағы жүктерді олар ауысады. Сондай өзілген ме, ата жолына сосын ертең оларда мұқтаж болады. Қыспақ солай түседі мінекей. Сөйтіп біз бұл неге бір екінші жан алла жолында соғыс дейді. Мінекей алла тағала бізге беріп қойған нағым еді. Бірақ біз осыны көбінесе пайдаланудан бас тартамыз. Бізге қалай да қазір көршін бір саған көзқарасы дұрыс болса екен, жұрттың көзқарасы, ағайын туғанның көзқарасы дұрыс болса екен, немесе әйел адам қасиет болса, күйеуі оған мынау дұрыс емес, сен мынау орама, мойныңды орама, мынауын жаппа десе, соған дереу келісе қояды, оғанменен өз ұрпағына, өзінің болашағына балта шауып жатқанын ол білмейді мінекей. Немесе керісінше күйеуі ізденіп жатса, әйелі ол бұтында шалбар, немен соны арам тамақ бенен оған қарама қарсы осындай амалдар жасап жатыр мінекей. Бұның бәрі қазір қоғамда болып жатқан үлкен бір келеңсіздіктер. Осындай жағдайға түсіп әрі қарай біз не істейміз деп басымен қайғырып жатқандар бар, бірақ бұның бәрі айналып келгенде біздің қазір ата жолындағы осы қамшы арқылы тазарудан өтумен, садақаменен, құран қатымменен арқылы ұзақ уақыт күресіп жеңуге болатын істер. Көп жағдайда кәдімгідей біздің тақуалығымыз, біздің ой өрісімізді түзу емес. Енді сол кезінде осылардың бәрін рұқсат берді. Зират қапырғаннан кейін көп мына дүние күштер түзеліп кететін. Сонымен қазір осы әдет қылып алдық. Әдет қылып алып қазір біз ана әулие әмбиелердің бастарын былғауға алып баратын болдық енді. Өйткені бұрынғыдай ол нұр жоқ. Біз сөйге жамандарын тасап кетеміз. Қалыпты осындай қалай осылай дәретінде өзің екен білмейтіндер, ең болмаса дәретін алып үстін жауатты, үйіне келіп шешім ұстайтындардың аппаратта зират қалып барады. Ол зират қапарған ол берген садақасы ғана мүмкін қабыл болар. Оның өзі қайбақтарды алып жалпы жұрттың бәрі тығырыққа тірелді мінекей. Бұған шығатын жол не? Өйтіп оны сандалтып өйтіп жүгірткенше бірінші біз мына ордаларды қалыптастыруымыз керек. Сол адамдарға ең болмаса мейлі қандай жағдайда болсын, сол қатым құран шығарып жеті атасын әуелі сол өзінің аян түсіне жалған болса, қазда болса тағдырынан хабар алса, сонда ғана ақыресі түзеле бастайды. Жаны ең болмағанда қандай мен арам кәпір болсын, оның жаны мұсылман, оның жанын алла тағала тазартып ақыл есін жинай бастайды. Сол кезде барып ол оны әрі қарай тәрбиелеуге де жеңіл болады мінекей. Немесе осындай әртүрлі осындай жағдайлар болады. Келесі қазір ата жолында құранның алла тағала кілтін берді, құлан алла тағала мінекей құдіретін ашып жатыр, бірақ осыны біз
пайдалану арқылы біздің масхабтан да, біз тарихат қандай әлемде бүкіл соқылық топтардан биік жоғары тұрғанымызды біз дәлелдеуге кедергі отқаны болса, ата жолындағы ақбұл сұңқарлар, сарбаздар, немесе осы халқымыздың арасынан шыққан осы қасиеттер өздері кедергі отыр олардың бәріне. Өйткені олардың өздері мақтаны, олардың халқымыздың алдарындағы өздерінің абыройлы төмендеп кетуінен қорқады. Яғни ол не? Ол періліктің жүйесіне жалған болған деген. Екіншіден тағы да мынау айтылатын көп нәрселер бар, бірақ олардың бәрін бір мезетте айтып тастап, бұғанмен де ол қазір әлі жазылмаған көп нәрселері бар. Бұл ата жолының мақсаты негізгі тұрып мал өмірге номадтық тұрғыда нәсілдерді келтіру, ұрпақтарды келтіру. Осындай жағдайда бұның ең басты мәселесі мінекей қазіргі әйелдің сол жыныстық қуаты мен еркектік жыныстық қуатының өзінің қалыпты тазалығын сақтау, бұрынғы аталарымыз, аналарымыз дәрежесіне көтеру. Мінекей мұндай жағдайда қазір өте кешеуілдеп келе жатыр. Бірақ тәжірибеден өткен біздің осы бақылаудан өткізіп жатқандарымыз бар. Оны әлемдік тұрғыда кейін міне дәріптеуге, дәлелдеуге болады. Бірақ енді бұған осындай тәжірибеден өтуге өзін белсеніп кірісетін біздің мына күйеуге тимеген жүрген қыздарымыз, немесе осындай жесірлеріміз, осындай бойдақ еркектеріміздің өзі қазір осы ынжықтық танытып жатыр. Олар ынжық таныту деген ең бірінші әуелі аққан мына қамшыдан ақ қуат алып, қалай да осы үш рет кезеңнен өту керек, Құранға жалғану керек, әрқайсысы мынандай өзін іздену керек. Бірақ оған кедергі жаңағыдай айналып келгенде өздерінің ішіне келіп кіріп алған перілікпен байланысты қорқыныш кіріп алады. Бірін бірін әйтеуір артқа тартуменен қазір болсын тағы да кешеуілдеді. Осындай қамшыны өткеннен кейін тағы да мынау екінші қамшыдан өту міндетті түрде болу керек болса, біз енді бір қамшыдан өткеннен кейін арасын жаңағыдай сол өзінің сөздері кіреді, өзік несі көреді, өсек аян нең болса осындай қорқыныш кіреді. Әйтеуір сондай жағдайменен арада созып алып, кейін қайтадан қыспақ түсіп жатқан кезде іздей бастайды. Осымен бір рет қамшы еттім кезде жақсарып едім ғой деген есіне түседі. Оның кейін аралары үзілгеннен кейін, созылып кеткеннен кейін осындай үшінші қамшы тіптен ауыр болатын. Үшіншіге келеді, үшінші қамшыда ол кезде сол жақтан өзінің бұрынғы тағдырындағы көлеңкелері кеп жалғанады. Яғни әруақтық жүйеге жалған деген сол, ол міндетті түрде жүктермен болады. Сол жүктерге жалғанған кезде тері де бүкіл мына періліктің бейнелері белгіленген кезде олар тіптен мұны қазір осындай үн түнсіз тіптен қорқып кетеді, қашады, я болмаса бұрынғы өміріне қайтып барады. Міне осындай жағдай болып жатыр. Бұның бәрін қазір арасында жазып жатырмыз. Сұраулар бойынша түсіндіре беруге болады, түсіндіре жатамыз. Оның ең басты қазіргі біздің жетіспей жатқанымыз мына Құран үнінен дерек алу. Яғни Құран мен дерек алатын ақбұл сұңқарларды дайындау, солардың сол деректері бойынша соны зерттеп меңгеру, соған мойынсыну. Бірақ сол дерек алатын Құран деген аққу сұңқарларының міндетті түрде рухани биік өзінің бағынатын жетекшілер, ұстаздар болу керек. Міне қазір сол жетекші ұстаздарды дайындаудың өзі де өте ауыр болады. Бір тіптен ол түрі бір менің маңды жүрген немесе осы келгендердің өзі жағдайда қарсы шығады, өзінің біліштігін тықпалап отырады, сонымен қайтадан өздерін ажыратып тастап жатыр. Бұл да мінекей қазір үлкен бір қиындық туған. Егер де біз Құран дүние жалғанатын аққуларды көбейту арқылы біз қазір қоғамда болып жатқан барлық сұрақтарға жауапты тылсымнан аламыз. Біз мына жемқорлық дейді басқа қандай да болсын нәрселердің бәріне Құран арқылы мысалы әрбір мекемеге, әрбір неге бекітіп қойылады. Ең болмаса мысалы кез келген мекеменің бүкіл адамдарын осы мына Құран үр арқылы тексеріп беретін болса, кімнің кім екен, кімнің мына пара алуға осындай бейім екен, кімнің адал екен, осындай неге мына рухани түрде талқылап беретін психологиялық осындай ғылым мектебінде ашуға болады. Бірақ оның бәріне қазір соған көмек беретін, жәрдем беретін кезіндегі ақылдан ашылған әсіресе мына ақылдар өте төменгі дәрежеде
мына несі рухани төмен дәрежеге төмен түсіп кеткен, ал енді мына өзінің қасиеттерін осындай тазалықты сақтап меңгеріп жатқандардың бәрі оған керісінше жоғары дәрежеге пирлікке жалғанып кеткен. Яғни бұларда үлкен бір білгіштік тұр. Мен айым баяғы сол хауанамыздың кезіндегідей мен аянменен көріп отырамын, атам мені айтса жетелейді дейді. Яғни ақылдан көрген түсін биік қояды. Мінекей ол ең ақымақтықтың ең үлкен. Ақылдан ешқашанда сенің түскен көрген түсің биік тұра алмайды. Ақылдан бірақ қана нәрсе тұрады, ол ашық аян. Мінекей ол жоғалмайтын аян, яғни алдан түскен үкімі. Ол қандай да бір ақылдан түсін, сен оны орындамасаң қасіретке сұрайсың, орындасаң бақыт келесің деген ол ашық аян. Бірақ ондай ашық аян ол ай сайын келе бермейді, оның өзінің келетін бір мезгілі болады сенің дәрежеңе қарай. Ал қалған мінекей жорылатын түстердің бәрі ақылға бағыну керек. Яғни әйелдер міндетті түрде оны өздері жорып, өздері амал қылатын болса, онда перілікін қақпансын, оған міндетті түрде бір бір еркек бекітіп қою керек. Сол 5-6 он шақты әйелге бір бір еркек бекіп, соның аянын соны жетелеп отыру керек. Ол жетелеуші еркектің өзі ақ пақсылықты меңгерген жоғары дәрежедегі рухани биікке шыға білу керек. Мінекей осындай өзінің жүйелері бар. Қазір сұраулар туындап жатыр. Біз дейді осындай қамшы алып едік, сонан кейін неге 40 күндей жақсы болдық, сонан кейін төмендеп кеттік, жағдайымыз дұрыс болмай кетті. Я болмаса көп жағдайда осындай мен ата жолына келгенім, сираттап едім, ананы істеп едім, мынаны істеп едім, бәрі іштен болмай қалды деген бәріне жауапты оп оңай беруге болады. Ол немене? Ол Құран арқылы салса аруақ айтып тұрады. Қандай көбінесе бұндай жалған көбісі айналкен тақуалықтан, сөзден, бұрынғы қылықтарын меңгере алмаудан, тағдырын тазарта алмаудан, біреудің тағдырында жоқ көп, біреудің кейбіреулер мүмкін тез түзеліп кетіп жатса, ол не болар, неге тез түзеліп кетті, мен неге көптен болмайды, өйткені әр адамның тағдыры әртүрлі болады.